тағы да баршаңызға ассалаумағалейкум дайрекке көптеген хаттар келіп жатыр садриддиннің кешегі пікіріне байланысты құрметті журналистер қауымы және де бақ өкілдері сіздерге енді айтарым енді өтініш деп қабылдайсыздар ма әлде ұсыныс деп қабылдайсыздар ма садриддин ініміздің бір ашумен жазған сөзіне бола барлығымыз жан жақтан төмпештеп олай қатты абыройына нұсқан келтіретіндей ауыр ауыр посттарды тоқтатайық себебі ол да қазақтың батыры бүгінгі күнге дейін өздеріңіз білесіздер бір иығына туын асып бір иығына жаттығуға баратын сумкасын асып келе жатқан сарбаздарымыздың бірі болашағынан үлкен үміт күттіретін боксшыларымыздың бірден бірі деп айтсақ та болады жастар арасында әлем чемпионы болып барша әлемге әнұранымызды шырқатқан боксшы кәсіпқой мансабында да тәп тәуір өнер көрсетіп жүр сондықтан да бір ашуларыңызды беріңіздер біздердің бір кішкене өтінішімізді қабылдаңыздар және де сіздердің де еңбектеріңізді бағалаймыз ташкентке барып әлем чемпионатында болып жатқан жағдайды және де жігіттердің әрбір қадамын жанкүйерлерге таратып отырған сіздердің де еңбектеріңіз жоққа шығарылмайды бағаланады жеке өз басым алғысым шексіз кеше де өздеріңіз көрдіңіздер талғат сырымбетовтың жекпе жегінен кейін талғаттың қандай үлкен танымалдылыққа ие болғанын бірінші алланың екінші осындай журналистердің арқасы деп ойлаймын өзім сол кісілер бастаған тақырып бүкіл қазақстанға талғаттың фейсін қатты көтеріп тастады десек те болады бұл ешкімнің өтініші емес орталарыңызға көпір болып та жатқан жоқпын өзімнің жеке ойым аз ғана қазақпыз бір бірімізбен қырылып жатқанымыз болмас баршаңызға сәттілік қазақ боксы жасасын